Ұлттың үн байрағы ғасыр құрдасы. 1921 жылдың қазан айында алғаш хабар таратқан Қазақ радиосы мәдениет пен руханият саласындағы талай тарихтың куәсі. 100 жыл ішінде ол дамудың даңғыл жолына түсті. Бүгінде қанатының астына 4 арнаны жиған Қазақ радиолары серіктестігіне айналды. Мерейтой аясында атқарылып жатқан ілкімді істер өте көп. Өткен аптада қазақстандық радио қызметкерлерінің күні датасын бекіту туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысы шықты. Және бұл дата ретінде 1-ші қазан таңдап алды. 1-ші қазанның таңдап алуы тегін емес, себебі осыдан тура 100 жыл бұрын 1-ші қазанда 1921 жылы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының бастамасымен сол кездегі ҚАЗ-ССР астанасы Орынбор қаласынан Қазақ радиосы алғаш рет ақпарат тарата бастады. Бұдан бөлек Нұр Сұлтан қаласы әкімдігі мен қалалық мәслихаттың бірлескен шешімі негізінде Қазмедиа орталығы, осы өзіміз орналасқан, өзіміздің редакциямыздың іргесіндегі бұрын атауы жоқ көшеге Қазақ радиосы көшесінің атауы берілді. Бүгінде радионың үні еліміздің түкпір-түкпіріне жетіп тұр, ал мерейтойға орай салынған мына бір алып мұрал бас қалаға көрік беріп тұрғандай. Сонымен қатар елорда тұрғындары мен қонақтары қазір Қазақ радиосы көшесімен серуендеп, қоғамдық көлікте дикторлардың үнін естуге мүмкіндік алды. Ғасыр құрдасы Қазақ радиосы деген сөз автобус аялдамаларда да естіліп тұр. Дінмұхаммед Қонаев көшесі аялдамасы. Ғасыр құрдасы Қазақ радиосы. 900-ге жуық аялдама атауларын Қазақ телерадиосына еңбегі сіңген журналист Қымбат Досжанды бастаған. Бүгінде радионың алтын қорында 100 мыңнан астам фонограмма, 300-ден аса ноталық жазба бар. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған бағдарламалар да кезең-кезеңімен тыңдарманға жол тартып жатыр.